Сәлем баршаларыңызға, қалдарыңыз қалай? Мен ана жолы ютубқа бір видео салған болатынмын, хиджаб киген әйел туралы. Сол жерде комментарий арасында адамдар екі пікір қалдырыпты. Біреуі дұрыс айтасыз десе, біреуі дұрыс емес депті, және де сен өзің давит еткен шығарсың, осынша сөз еститіндей деп айтыпты. Бұл жерде жоқ, қателесесіздер. Мен оны кісіге артық сөз айтқан жоқпын. Артық сөз айтатындай ол кісі маған ештеңе істеген жоқ, мен ол кісіге ештеңе істеген жоқпын. Вот именно мен хиджаб киген адамнан сондай сөз естеймін деп ойламаппын, қарғыс естеймін деп. Вот мен шокпын. Мен бәр қыздарға нетіп атқан жоқпын, топырақ шашып атқан жоқпын, но бірақ ондай адамдар бар екен. Білмеймін, не себептен хиджабты киіп жүргенін түсінбедім. Өйткені сенің көзіңнен қан ақсын, бала көтере алмай қал. Мен итак та өзім 5 жыл болды міне бала көтере алмай жүргеніме. Соны өйтіп бүйтіп үстінен давит етіп тиіскен деген ол енді вообще білмеймін. Алла тағала әркімге әрқандай сынақ береді ғой. Жарайды, мен осы сынақтан өтіп атсам, может сенің алдыңда келатқан сынақ бар шығар, білмейсің ғой. Өзіңнің алдыңғы өміріңе барып келген жоқсың ғой. Сондықтан мен біреуге тиіспес бұрын ойланам, Құдай сақтасын. Ерте маған бір күннің ішінде бере салады шығар соның тағдырын. Или мен тағдырым біреуге бір күннің ішінде бере салады шығар, білмейсің ғой. Бір Алла біледі, қазір неше түрлі болып жатыр. Сондықтан деймін да, андай қарғыстан кейін мен бар ғой, кәдімгідей 3 күн депрессия болды ғой менде, кәдімгі жылап, неге бұлай бүйтеді. Итак та менің өзімнің қайғым аздай андай қайғы қосып бердіңіз, мен бұлай не істеп қойдым деген сұрақ қой. Вот именно мен ол кісіні қарғамаймын, ол кісі сияқты түсінігім төмен емес. Бірақ Аллаға тапсырамын, Алла бір Алла өзі көріп тұр менің ойым қандай, ол әйелдің ойы қандай. Сондықтан не нәрсені нетпес бұрын сіздер деп анығына жетіп алыңыздар деп айтқым келеді. Сол айтатын, мен егер айтып жатсыздар ғой, тағы да желіге неге саласыз депші. Мен өзімді сол желіге салып, өзімді жеңілдетемші. Себебі бар ғой, мен оны тиктокқа сала алмаймын. Ол жерде ағайын туыс, общий адамдарымыз бар, таныс болғандықтан. Сол кісілерге нетпесін деп мен осы ютубқа салып, өзімді кәдімгі жеңіл сезінемін. Енді өздеріңіз де түсінікпен қараңыздар. Бұл жерде бір Алла көріп тұр, кімнің кінәсі жоқ екенін. Ол кісі ойлайды, мен көтердім, ол көтерген жоқ, мені көре алмайды деген сияқты. Сондай болып тұр. Енді әркім түсінігі арқылай ғой, бір Аллаға тапсырдым, болды. Артық ештеңе керек емес.